Ғалымдар іштегі майды кетіруге көмектесетін көкөністерді атады. Брокколи – антиоксидантқа бай көкөніс және оның қабынуға қарсы әсері болғандықтан салмақ тастауға көмектесе алады. Диетолог Триста Бест іштегі майды кетіруге көмектесетін басқа да көкөністерді атап өтті. Оның айтуынша, ғалымдар жүргізген зерттеу нәтижелеріне сәйкес, брокколи мен ашшапырақ, яғни шпинат секілді жасыл көкөністерді жиі тұтыну іш айналасында жиналатын майды кетіруге көмектеседі. Сондай-ақ, сәбіз, тәтті бұрыш секілді ашық және қызғылт сары көкөністерді де жеу осындай нәтиже береді. Іште жиналған майдан құтылуға көмектесетін тағы бір көкөніс ас сүттіген листья салаты. Сонымен қатар, дәрігер қызылшада іштің кебеуі мен шамадан тыс тамақтануға жол бермейтін талшық көп екенін жеткізді. Ал талшық салмақты бір қалыпта сақтау үшін маңызды ішек микробиомасының саулығын жақсартуға көмектеседі. Қырыққабат ағзаны А, К, С және В алты дәрумендерімен, сондай-ақ марганец, калиймен қамтамасыз етеді. Бұдан бөлек, бұл көкөніс төмен калориялы, талшық пен ақуызға бай. Бұл сымбатты дене пішімі үшін күресте өте маңызды деп қорытындылады диетолог маман.